Қарағанды облысында мешіттерге далада ұжымдық шаралар өткізуге рұқсат етілді. Бұл шешім бас мемлекеттік санитар дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес қабылданды. Сондай-ақ вакциналау паспорты және соңғы үш күнде алынған ПТР-тесттің теріс нәтижесі бар азаматтарға медициналық әлеуметтік нысандарға баруға рұқсат. Жүкті әйелдер мен жағдай ауыр науқастар медициналық ұйымға зертханалық тексеру нәтижелерін күтпей-ақ кіре алады. Сондай-ақ жаңа қаулы аясында өңірде ашық пилоттық жобасы іске асырылатын мәдени және кәсіпкерлік нысандарда жұмыс уақыты ұзартылды.